әртіслеріме, студиямызға қош келдіңіздер, тірлетіңіздер. Жалпы, қоғам мен тәртіп сақшылары арасындағы қарым-қатынасқа қандай баға берер едіңіз? Енді қазіргі заманда мен өзім ойымша, кісілер органдарының мен халық арасында тығыз қарым-қатынас орнаған. Полиция қызметкерлері мен халықтың арасындағы қарым-қатынас жақсы деп бағалар едім. Армысыз, эфирде келіссөз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі кадр жұмысы департаментінің бөлім бастығы Әділхан Байдосов және Астана қаласы аудандық сотының судьясы Қыдырбек Әлқожаев. Қош келдіңіздер. Ал алда ой қозғайтын тақырыптың мәнісін ашу үшін келесі бейнематериалға көз салайық. Бала кезінен тәртіп сақшысы болуды армандаған екен полиция капитаны Бақыт Әлімқұлов. Әдеттегідей кезекшілікке түскен взвод командирі Есіл бекетінің маңына асыға тоқтаған көлікті көреді. Одан жеделдете шыққан ер азамат жедел жәрдем шақыруды сұрайды. Сөйтсе толғағы келіп қалған келіншегі босанайын деп жатыр екен. Тез арада дәрігер шақырған Бақыт жүрегін жұдырығына түйіп, өзі де айғайлап жатқан әйелді сабырға шақырып, сол жерде аман-есен босандырып алады. Жарық дүние есігін ашқан сәбидің арқасынан қағып шырылдатып, кіндігінде кеседі. Сол-ақ екен ақ халаттылар да шақырту түскен орынға жетеді. Менің орынды болғанда әр азамат, әр полицейский сөйтіп жасайтын еді деп ойлаймын өзім. Сол біздің жұмысымыз қиын, оны әрқайсысы бір түсіне бермейді, әрқайсысына барып түсіндіре қоймаймыз. Қай қайсысы болса да полицей әр қандай дәрежеде, қандай деңгейде болмаса да бірінші мәселе адал атқару қызметін. Атқарамызды. Осымен үшінші мәрте сәбидің өмірге келуіне себепкер болған тәртіп сақшысы басшылық тарапынан марапатқа да ие болды. Бірақ біз үшін бұл маңызды емес деп отыр полиция капитаны. Жылбасынан бері 40-қа жуық полиция қызметкері ерен ерлігімен ерекшеленген, олардың барлығы тиісті марапатқа да ие болды. Жалпы жыл сайын Ішкі істер министрлігіне 5000-нан артық адам жұмысқа орналасуға ниет білдіреді екен. Тәуелсіздік алғалы жеке күштік құрылым болып келе жатқан ішкі істер қызметкерлеріне деген сенім азаюда ма? Бұрын иығында погоны бар тәртіп сақшыларынан адамдар қорған мен араша іздейтін. Бүгінде халық пен полицейлер арасы алшақтап, оларға наразылық білдірушілер де пайда болуда. Оған әлеуметтік желіде таралып жатқан дөрекі полицейлер жөндегі бейнероликтер де дәлел. Халықтың мүддесін қорғайтын қызметкерлердің әрекеттері неге кері пікір тудырады? Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы қазақстандық полицейлердің имиджі. Бүгінгі таңда халық тарапынан тәртіп сақшыларына түрлі уәждер айтылып жатыр. Бұл, яғни, шенділердің қоғам алдындағы беделінің түскенінің белгісі секілді. Ал сіздің ойыңызша осы қазіргі таңда қоғам мен тәртіп сақшылары арасындағы сенім мен қарым-қатынас деңгейі қандай? Қазіргі уақытта енді Ішкі істер министрлігі айтып отырмыз, бұл құқық қорғау органдарының ішіндегі ең үлкен санын жағынан құқық қорғау құрылымы. Яғни біздің ішкі істер органдарының құрамында полиция, одан кейін қылмыстық атқару жүйесі, әскери тергеу органдары, ұлттық ұлан бар, содан кейін төтенше жағдайлар комитеті бар. Яғни біздің ішкі істер органдарының міндеттерін орындау барысында біз қызметкерлеріміз халықпен тығыз байланыста, яғни халықпен тығыз байланыс орната тұрып, қылмысқа қарсы күресте, одан кейін қоғамдық қауіпсіздікті сақтауда өздерінің міндеттерін адал орындауда деп айта аламын. Яғни тәртіп сақшыларына мүлдем шағым түспейді деп айтып отырсыз ба? Тәртіп сақшыларына шағым түспейді деп айта алмаймын, өйткені тәртіп сақшыларына шағымдар түсуде. Бірақ енді ол бұл жерде тәртіп сақшыларының әртүрлі жағдайлары болуы мүмкін. Мысалы, қылмыстық тергеу кезінде болуы мүмкін, болмаса басқа да қоғамдық тәртіпті сақтау кезіндегі кемшіліктерден азаматтардың шағымдары түсуі мүмкін. Бірақ ол шағымдардың барлығы да жаңа алдында айтып өттік, толық тексеріледі. Дәлелін тапқан жағдайда қызметкерге қатысты, яғни шара қолданылады. Қаншалықты жедел тексеріс жүргізіледі? Ол енді бізде қызметтік тергеу арыз шағым түскенін бастап, орган басшысының немесе құрылым басшысының бақылауына қойылып, қызметтік тергеу жүргізіледі. Қызметтік тергеудің нәтижесі бойынша егер қызметкердің жіберген қателіктері немесе кемшіліктері дәлелденген жағдай болса, ауыртпалығына байланысты енді соған байланысты тиісті шешім қабылданады. Полиция қызметкерлеріне қатысты шағым мәселесіне келетін болсақ, әрине біздің салада мысалы ол жаңағы қылмыстық процестік кодекстің 106 бабында көрсетілген негіздер бойынша мынау прокуратураның немесе полиция немесе анықтау тергеушілердің анықтау органдарының әрекеттеріне әрекетсіздігіне осы азаматтардың тарапынан
шағымдар болып жататыны рас. Осы мысалы ретінде айтатын болсақ, осы 3-90 кезеңінде Астана қаласы Алматы ауданының нөмірі 2-ші, яғни қылмыстық істер жөніндегі сотына 74 шағым келіп түсті. Ол шағымның 3-і жаңағы прокурор қызметкерлерінің шешіміне байланысты, 3-і тергеушінің шешіміне байланысты. Сосын қалған шағымдар тергеу анықтаушы органдар мен жаңағы анықтаушылардың әрекеттеріне байланысты. Әсіресе мына тергеу кезінде жасаған құқық бұзушылық деп бағалап, соған шағымданатын арыздар. Оның енді мәселесін қарай келе, әрине көбісі қайтадан арызды шағымдарын қайтарып алғандары бар. Негізгі 32 шағымның ішінде 9-ы толық қанағаттандырылды. Бір шағым ішінара қанағаттандырылды. Сот саласындағы әрекетіме келетін болсақ, мысалы өткенде енді бір процесте сол тергеу амалдарына қатысты сотталушының тарапынан шағым түсті. Ол бойынша біз енді өзіміз жеке қаулы шығарып, сол негізінде прокуратураға жүктедік. Оның жаңағы прокурорлық тексеруін амалдарын өткізіп қарауына байланысты олар бізге тиісті жаңағы кемшіліктердің қалай орын алғандығын себебі жөнінде мысалы анықтап берді. Бүгінде әлеуметтік желілерде полицейлерге байланысты көптеген даулы бейнебаяндар белең алып кетті. Бұл сіздің ойыңша полицейлердің шынайы бетбейнесі ме, әлде ол көпшіліктің асыра сілтеушілігі ме? Енді бұл жерде дәл полицейдің кінәсіне немесе басқа бірдеңенің түсірушінің несіне толық айтылмаймын, өйткені ол жерде түсірушінің қандай мақсатта түсірілгені және қандай тақырыппен оны жариялауына байланысты. Яғни оны құқық қорғау, мысалы ішкі істер органдарының қызметкерлері белгілі бір даулы туындаған жағдайда мәселелер, кейс оқиғалар мысалы, олардың енді мен қандай именно нақты мәселелер бойынша оны тексеру жүргізіліп, оған өзінің бағасы беріледі. Ал осындай бейнероликтердің кейіпкерлеріне кейін қандай да бір жаза қолданылады ма? Қолданылады әрине. Егер ол мысалы бейнероликтегі қызметкердің әрекеті бізде ішкі істер органдарының құрылымында толық қаралады, тексеріледі. Қандай себептері, қандай жағдайда, одан кейін жаңа қызметкердің сол жердегі іс-әрекетінің дұрыстығы, дұрыс еместігі, осылардың барлығы жан-жақты тексерілгеннен кейін, қаралғаннан кейін шешім қабылданады. Егер қызметкер кінәлі жатса, оған тиісті тәртіптік шаралар қолданылуы мүмкін. Сотта осы полицейлерге қатысты шағымдар қарастырылғанда осындай бейнероликтерді сол құқық бұзушылықтың дәлелі ретінде қолдануға болады ма? Енді нақты бір сондай шағымдар болып жатса, сол бейнероликтің негізінде жаңағы дәлел ретінде ұсынылатын болса, әрине оны жаңағы сот тергеуінде дәлел ретінде қабылдауға толық мүмкіндік бар. Дегенмен мына қоғамдық пікір полиция қызметкерлеріне байланысты өткенде сенат депутаты Бектас Бекназаров ағамыз өте жақсы мәселе көтерді. Ол яғни осы полиция қызметкерлерінің беделін, мәртебесін көтеру мәселесін қозғаған болатын. Сондықтан ол осындай бір келеңсіз халық пен полиция қызметкерлерінің арасындағы түсініспеушілік болып тұратыны рас. Өйткені сол бейнероликте мен өзімде куәгер болып көрген болатынмын. Ондағы жаңағы кейбір өкілдердің жаңа полиция қызметкерлеріне, олар мысалы мемлекеттің белгілеген лауазымды адамдары, билік өкілдері бола тұра соларға қол көтеретіні, былайша алғанда сол адамдардың құқықтық санасының төмендігі деп ойлаймын біріншіден. Соған байланысты жалпы қоғамдағы мынау билік өкілі қызметкерлеріне қатысты әрекеттерін бақылау мәселесін көздеу керек. Себебі ол қылмыстық кодексте көзделген билік өкіліне қарсы күш қолдану ол қылмыстық жауапкершілікке алып келеді. Сондықтан да кейбір енді жаңағы бейнероликте жүрген ол әйел азаматы, ол былай алғанда эмоцияның адамдары деп ойлаймын мен. Сондықтан кей кезде эмоцияға беріліп бір заңға қайшы жаңағы құқықтық әрекеттерге барып жатуы ол жалпы дұрыс емес. Ал енді себеп қай жақта, екі жақтан да болуы мүмкін. Бұл жерде полиция қызметкерлерінің мынау көбінесе талға алған кезде қызметке мынау физикалық жаңағы мүмкіндігін, дене тұрқын мынау соған көп мән береді. Мынау адамдардың интеллектіне көп мән беру керек деп ойлаймын. Себебі мынау азаматтармен сөйлескен кезде әртүрлі психологиядағы әртүрлі адамдар болады. Мысалы солармен кәдімгі өзінің мәртебесін жоғалтпай дұрыс сөйлесе білудің өзі көп мәселеге жаңағыдай арқау негіз болады. Сондықтан көбінесе мынау армияға барып білген жасы, мына физикалық данныйлары жақсы сондай жігіттерге көп мән беріп сол полиция қызметкерлеріне алып атады. Интеллект дейміз ба, мына сондай мәселесінде де терең мән берсе ол
нұрысыны нұр болар етті бөлеймесім пікірім. Дене бітіміне ғана емес, яғни оның психологиялық жағынан қаншалықты дайындығы соң бары тексерледі. Бізде қазір ішкі сұрауын қызметке қабылған кезде конкурс негізде қабылдаймыз. Сол конкурс негізде қабылдаған кезде ол қызметкердің біз әскери дәрігерлік комиссияға жіберіп, сол әскери дәрігерлік комиссияда оның денсаулық жағдайымен бірге. Ол адамның жаңағы психофизиологиялық жағдайында тексереміз. Тұрақты ма, тұрақты емес пе, оның мінез құлқы қандай, ол жаңағы мысалы дағдарыстық жағдайларда өзін қалай ұстай алады, соның барлығы тексеріліп, жан жақты тексерілгеннен кейін біз оны жаңағы ішкі істер органдарына қабылдау немесе қабылдамау туралы шешім қабылданады. Бірақ енді бұл жерде әр жағдай әртүрлі болады. Кейбір мысалы жаңағы айтып өткенде жаңағы әйел адамның мысалы полиция қызметкеріне қол көтергенін енді бұл жерде мен ол роликті де көрдім. Басында ол роликте жазылды анау машинаның ішінде отқан баласы деп. Бірақ негізінен кейін жаңа астында комментарийлерді оқыған кезде онда жазылды оның ішінде баласы емес, оның ішінде өзінің күйеуі отыр деп. Яғни соны күйеуін жаңа ішкі істер органдарына әкетуге ол кісі кедергі жасап жатыр. Бұл жерде енді полиция қызметкерлерін де енді ақтап жатқан жоқ, бірақ полиция қызметкерлері ол әйел адамға мысалы күш көрсетіп жататын болса, оны да қоғам қалай қабылдайды? Иә, ол да мысалы ішінде жазуы мүмкін не деп, әйел адамға қол көтеріп жатыр деп. Мен бұл жерде ойлаймын, ол полиция қызметкері ол әйел адамға күш жетпей жатыр деген мағынада емес. Иә, ол әйел адам болғаннан кейін ол ешқандай оған қарсы күш көрсетіп жатқан жоқ. Полицейлерге қатысты шағымдар түседі деп айттыңыз. Ал нақтырақ тоқталып кетсеңіз, осы шағымдардың басым бөлігі қандай мәселелерге қатысты болады? Қылмыс жасаған қылмыскерлердің тарапынан, яғни сол тергеу амалдары жүргізіліп жатқан кезде, әсіресе мынау тергеушілердің біліктілік деңгейінен жаңағы азаматтармен күдік келтіріп отқан күдікті адамдармен сезіктілермен дұрыс сөйлеспеуі немесе деген секілді. Ал енді сол бірең сараң ғана болатын жағдай, енді жиі деп айта алмаймын. Осы халық арасындағы негативті пікірлердің салдарынан мамандардың қатары сиреп бара жатқан жоқ па? Енді қазіргі уақытта бізде ішкі істер органдарына қажетті мамандар дайырлайтын бізде жоғары оқу орындары бар, 6 жоғары оқу орны бар. Яғни осы институттардан бізде жылына 1300-ге жуық мамандар келеді. Жыл сайын бізде конкурсқа көп адамдар қатысады. Ал енді министрлік тарапынан полицейлердің халықпен жұмыс істеуі бойынша қандай шаралар қолға алынып жатыр? Ішкі істер органдарының қызметкерлері осындай ерлік әрекеттерінің барлықтары біз назардан тыс қалмайды. Кез келген ішкі істер органдарының жасаған батырлық әрекеттерін, ерлік істерін жас мамандарға, одан кейінгі қызметтегі өзіміздің адамдарымызға, қызметкерлерге үнемі насихаттап, олардың ерліктері, олардың іс-әрекеттері ескеріліп отырады. Бізде осы полицейлер жайлы кино, сериалдар түсіру қажеттілігі туралы айтылған болатын. Осы орайда қандай да жоспарларыңыз бар ма? Полиция қызметі негізінен өте ауыр, өмірге қауіпті көп деген жағдайлар болады, яғни полицияның күнделікті қызметінде. Қызметкерлеріміздің қылмыстық істі тергеу кезінде немесе басқа да қылмыскерлерді іздеу, басқа да қоғамдық тәртіпті сақтау кезіндегі күнделікті жұмыстары, олар өте үлкен жұмыс атқарып жатқандары. Соған қарамастан біздің қызметкерлердің қылмысқа қарсы күресте, одан кейін қоғамдық тәртіпті сақтауда алдыңғы шепте жүруіне байланысты көптеген экстремалды жағдайлар болуы мүмкін. Полиция қызметкерлері туралы көптеген кинолар бізде Қазақстанда көбінен кеңінен таралған. Енді Қазақстанда өзімізде бірен-саран кинолар бар, директ фильмдер бар полицияның қызметі туралы. Бірақ енді ол, мен өзім ойлаймын, болашақта осы полицияның қиын қызметін, яғни ауыр қызметін одан ары қарай халыққа көрсетіп, соны халықтың ішін насихаттау жұмыстарын жүргізген дұрыс деп ойлаймын. Құрметті қонақтар, біздің бағдарламаға келіп, өзіңіздің қызықты пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Жаһандық бәсекеге қабілеттілік есебіне сәйкес Қазақстан полицейлер қызметіне деген сенім бойынша тек 96-шы орынға жайғасып отыр. Сол себепті елдің құқық қорғау жүйесін одан әрі жаңғырту бағдарламасына сай біз 2020 жылға дейін 56-шы орынға көтерілеміз деген жоспар бар. Ал халықтың тәртіп сақшыларына деген сенімі 60%-ды құрауы тиіс. Ал біз болсақ, бұл сәтті жүзеге асады деген сенімдеміз. Назарларыңызға рахмет. Эфирде келесі жүздескенше. Еліміздегі жүргізіліп жатқан құқық қорғау органдарының жетілдіру жөніндегі реформалар халықтың арасындағы құқық қорғау органдарының, соның ішінде ішкі істер органдарының халық арасында беделінің артуына және сенімінің артуына ықпал етті деп ойлаймын. Ішкі істер органдарының қызметкерлеріне қатысты енді шағымдар сотқа түсетін аз болады ғой деп өзім ойлаймын.
түскен жағдайда да біз заңға сәйкес сот әділдігін негізге ала отырып барын әділетті шешуге тырысамыз.